Баршаңызға қайырлы күн. Менің каналыма қош келдіңіздер. Менің каналымда өте қызықты әрі пайдалы ақпараттар бар. Менімен бірге болыңыздар. Тоғыздықтар. Әр айдың 9-ы, 18-і, 17-сі күні дүниеге келген адамдардың санадағы саны 9. Тоғыздықтар олар кімдер? Тоғыздықтарды қорғаныс министр тобы деп атайды. Тоғыздықтардың ғаламшары Марс. Марс қай жерде болса, сол жерде қозғалыс және белсенділік бар. Тоғыздықтар бір орында отыра алмайды, көмектескенді жаны сүйеді. Жалғыз жүре алмайды, бірақ өзінің шаруасына келгенде 20 істі бастап алып, шаруасының біреуін де аяқтамайды. Тоғыздықтар жауынгер, рухты және сарбаз мінезді. Олар солдат, полиция, спорт, хирург немесе мал дәрігері сияқты мамандықтарда жақсы меңгеруі мүмкін. Жанқиярлықпен қызмет етеді. Олар ашық ауада жүргенді, экстремалды спорт, туризмді жақсы көреді. Тоғыздықтардың рухтары тек жеңіске бағытталған, яғни күресу, жеңу, әрдайым бірінші болу. Келдім, көрдім, жеңдім мақсаттары. Сонымен қатар 7 айлық сәбидің санасымен келген жандар өте сенгіш және аңқау болып келеді. Тоғыздықтарда түсінік жоқ, бірақ жаңа іс үшін тау қопаруға да дайын жандар. Мінездерінде бұзақылық бар. Олар әрқашан ұрысқысы кеп тұрады. Тоғыздық әйелдер көбіне көйлек кигенді ұнатпайтын, еркек мінезді, дауысы шуандау, еркектің де әйелдің де шаруасын өзі істеп жүре беретін жандар. Тоғыздықтар ерлер спорт денелі, кең иықты, дене бітімі тартымды, бойында адреналиннің көптігінен экстремалды спортты қалайтын жандар. Білек сынасуға да кетәрі емес жандар. Тоғыздықтардың оң қасиеттері қандай? Тоғыздықтар екпінділік, спортқа бейімділік, қарқындылық, жауынгерлік бағытта жүрсе жақсы жүреді. Ал теріс қасиеттері қаһар және өкпе-реніш, аңғалдық. Тоғыздықтарда ой, идея болмаса өшіп қалады екен. Ал идея келіп тұрса, өзін күшті сезініп жан қалауын орындайды. Мақсаты қарым-қатынас, ақшаны екінші орынға қояды. Ақша жоқ дегенді түсінгісі келмейді. Не болды ақша деген жетеді. Бастысы ол емес деп сөйлейді. Материалдық дүниеге жабысқан кісілер емес, көмектескісі келіп тұратын жандар. Кез келген адамға көмегін ұсынып, қызмет еткісі келеді. Сенгіш, аңғал адамдар. Эго векторы жеңіске бағытталған. Әрқашан жеңгісі келіп, бірінші болғысы келіп тұрады. Тәртіпті сақтайтын, орындайтын жүйенің адамдары. Энергиясы бардым, көрдім, жеңдім деп жұмыс жасайды екен. Жеңілу жоқ. Қартайса да бірінші болғысы келіп тұрады. Тоғыздықтар көмек көрсетеді, бірақ бір ауыз рахмет күтеді. Ақшалай сөздей болсын рахмет күтеді. Егер рахмет деп айтпаса, ол адамның бағасын білмейді. Не ақшалай, не бір ауыз рахметі жоқ дейді екен. Ал рахмет десеңіз, балаша қуанып кетеді. Әрқашан біреумен жұмыс жасағанды жақсы көреді екен. Керісінше жеке дара жұмыс жасау керек. Үлкен мекемелерді тоғыздықтар басқарса керемет екен. Себебі энергиясы солай жұмыс жасайды. Маған әділетсіз қарым-қатынас жасады деп азап шегеді. Адамдарды рақымсыз, рақымшыл деп бөледі.